Жайықтағы балықтардың жаппай қырылуына не себеп? Көптен бері көпті мазалаған сауалдың жауабы анықталды. Атырау су арнасы мекемесі құрамында хлоры көп суды өзенге ағызған. Табиғатты аяусыз талқандағандар да, олардың заңсыз тірлігін ақтағандар да біздің назарда. Армысыздар, біз бастаймыз. Ойыннан от шығады, егер мына алаңда ойнасаңыз. Мен уақытша төлеймін да, бірақ мен оның результатын әдемілігін мына үйіміздің экологиясын никогда көрген емеспін, никогда. Атырауда жоқ. Мақсот Дәулетов қандай емді қажетсінеді? Кеудемде тесет, мүшел кеудем тесет, сонда таба алмай жатыр. Неврологический мекен ол қандай екенін таба алмай жатыр. Тәртібі түзу, тәртіп сақшылары біз білмейтін білікті полицейлер кімдер? Қарсыласам көбісі Ресей, ақш, ұзын Европадан. Олардың бәрі әрі келеді, үлкен боп келеді. Салмақтары 150-ден барады, 200-ге дейін барады. Ең бірінші температурадан басталды, 37-4-ден басталды, 38-ге өтерілетін болды. Поликлиникадан кісілер келіп жатыр ғой енді, иммунолог бәрі келіп жатыр, бірақ енді нақты специалистер жоқ та. Өздері де айтып жатыр бізде, специалистер жоқ. Атырауда трансплантсыз қиын сізді емдеуге деп. Мақсот Дәулетовтің мәселесін назарымызға алып, назарларыңызға ұсынған едік. Естеріңізге сала кетейік, атыраулық азамат елордада жүрегін ауыстырған. Одан соң үйіне оралып, операциядан кейінгі ем-домды алуға жет болатын. Бірақ ала алмады. Себебі атырауда ондай көмек көрсететін медициналық орталық жоқ көрінеді. Ал республикалық клиникаларда қаралуға қалтасы көтермейді. Осылайша тегін емделудің жолын сұрап бізге хабарласқан еді. Біз өтінішін орындадық. Гүлшат Арыстанбекқызы сөз алады. Осыған дейін Мақсот Дәулетовті мұнайлы өңірде жүрегіне операция жасатқан жалғыз пациент екенін айтқан едік. Естеріңізде болса, ол 2017 жылы Нұрсұлтан қаласындағы ұлттық кардиохирургиялық орталықта жүрегіне күрделі операция жасатқан. Айтуынша, операция сәтті аяқталғанмен Атырауда жүрек трансплантациясынан кейінгі емге жауапты маман тапшы. Сондықтан болуы керек науқастың жағдайы уақыт өте нашарлай бастаған. Мен мазалап тұрған слиневой, воспаление слиневой железы деген, мына лицевой хирургты таба алмай жатырық Атыраудан. Алматыдан, Астанадан қарастырып жатырық. Сосын мына кеудемде тесет, осы жерде кеудем тесет, сонда таба алмай жатыр. Неврологический мекен ол қандай екенін таба алмай жатырық. Сол сосын температура 38-39 температура түспейді. Кейіпкеріміздің тілегі Нұрсұлтан қаласында әрі қарай тегін емделу болатын. Бағдарламаға шығарғаннан кейін науқастың жағдайын барынша назарға алдық. Нәтижесінде мамыр айында қажетті емдік шаралар алуына ықпал еттік. Енді міне облыстық аурухана басшылығы жақын арада құжаттарын рәсімдеп, елордаға емге жібермекші. Қазіргі уақытта жаңағы жүрегіндегі трансплантацияға байланысты асқынулардың болмауына байланысты айтамыз ғой жаңағы атторжение деп айтамыз сол болмауына байланысты бүгінгі күні біз бұл кісінің жаңағы өзінің сұрауына байланысты ұлттық ғылыми кардиология орталығына шұғыл түрде жіберіп отқан жоқпыз. Ол жоспарлы түрде емделуі қажет, себебі қазіргі таңдағы жағдайы тұрақты болуына байланысты. Қазіргі уақытта осы жағдайына байланысты ұлттық кардиологиялық орталыққа жаңағы жоспарлы түрде ауруханаға жатқызуға жұмыстар жүргізіліп, тіркелді, сұраныс берілді, жылдың аяғына дейін жатқызылып емін алады. Естідіңіздер, Мақсот Дәулетовтің денсаулық жағдайы қазір тұрақты. Жыл соңына дейін квота арқылы емделуге жіберіледі. Ал оғанға дейін учаскелік дәрігердің толық бақылауында болып, қажетті дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етіледі. Ендігі мәселені елге жария еткенбіз. Қызылордалық тұрғындардан келген бейне жазбаны тағы бір тамашалап алайық. Қызылорда қаласы Титов қыстағы 31-ші үй. 31-ші үйдің алдындағы футбол ойнайтын алаң ескірген, сеткілерін бәрі тозған, ішіндегі газон жоқ, сосын балалар ойнайтын
алаңдар да тозған. Мына отырған алдындағы навесі құлайын деп тұр. Енді мынау мусорный ящиктерді мына есіктің алдынан былай мына отырған екі столбының қасына қойып бер десек жолдың үсті дейді. Мына есіктің алдына негізі болмайды ғой. Столының қасына қойып беруін сұраймыз мына мусорный ящикті. Қызылорда қаласындағы Титов шағын ауданы дегенде ең алдымен еске не түседі? Бұлай сұрауымның себебі бұл анау мынау аудан емес, танымал аудан. Осы жылы осы ауданда 5 қабатты тұрғын үйдің бір бөлігі құлаған. Сондықтан мұндағы тұрғындардың мәселесін майшаммен қарау маңызды. Біз аймақтағы тілшімізді арнайы аттандырдық. Титов мөлтегі ауданындағы 31-ші үйдің проблемалары әбден қордаланып қалған. Оның негізгі себебі тұрғын үйдің 31 жылда бір жөндеу көрмеуінде. 155 пәтерлі баспананың қабырғасы сөгіліп жатыр. Естеріңізде болса, бұған дейін дәл осы ауданда көп қабатты қос үй құлап бір сәтте үйіндігі айналған. Ол оқиға сабақ болса керек еді. Былтыр 24-ші қарашада ұлымның төбесіне 5-ші қабаттан кірпіш құлады. 40-тағы атталдай азамат бірақ күнде мүгедек болды да қалды. Бас сүйегіне зақым келген, миы шайқалған. Құлағы естімейді, көзі шала көреді. Баламның қалын сұраған ешкім жоқ, тек сарапшылар шатырды тексерді. Бәрі дұрыс жөнделген депті. Қайдағы сөгіліп жатқан жердің бетіне кірпішті тізе салған болды. Тұрғындарды қынжылдатына тиісті мекемелер алдын алу шараларына кіріскілері келмейтінінде. Бұл үйде бала да көп, ал олар ойнайтын алаңның түрі мынау. Балаларының площадкасы осы қашаннан берілді, шуып басты. Құм жоқ балаларға ойнайтын, грибок жоқ, балаларға көлеңке керек. Кашелер, посмотри, сынып бітті уже. Балаларға кашел де жоқ. Айнала толық қауіп. Тұрғындар мына қоқыс жәшіктерін жаңартуды сұрамайды, тек үйден әрірек қойса дейді. Мусордың ящикті акиматқа да айттым, бірақ әлі қозғалмай тұр. Осы мусорды алып берулеріңізді өтінемін. Себебі немерелерім бар, ертең ауырып қалса, мына жеміс жидек болады. Шығын шіркей, салапанның бәрі ұшып жатыр. Ақшаны жинағанда алдына жан салмайтын, жөндеуге келгенде саусағында қозғамайтын пәтер иелері кооперативімен тұрғындар қоштасқалы қашан. Сөйтіп Қызылорда тазалығы дейтін мекемеге қарайтын болыпты, бірақ оларда мәселені шешеміз, жөндейміз деген уәдені үйіп төгумен шектеліп отырған көрінеді. Квадрат метріне 20 теңгеден төлейбіз ақша. Енді қанша адам төлеп атқан оны білмейм. Мен самдели жасама төлеп атырым. Барын ақшаны айма ай төлеп атырым. Мусырынан ені 1301 бірнәрсе ақша төлеймін мен. Жұрт айтып атыр, бұл ақша қаяққа кетеді. Жұртта қызықсынады ғой, қаяққа кетеді бұл ақша. Неге бізді тазаламайды? Осы үй жарылып атқаны проблема, ол барлығы зафиксированы. Фундаментіміз біздің уже осадка беріп атыр, трещина беріп атыр, фундаментке де қарап атқан ешкім жоқ. Ол главный нәрселер, мәселе, самый главный фундамент дұрыс болмаса, мына үйдің осадка береді да, бір-ақ күнде жаңа құлайды бұл үй. Тұрғындар тау боп үйіліп қалған мәселелерін бізге айтып, әзер тауысты. Енді оны шешу керек қой, біз жергілікті әкімдікке хабарластық. Ондағылар бұл үйді ендігі жөндеп қойғанбыз деп таң қалдырды. Ал керек болса, камера алдында жауап бермес бұрын біз атқамінерлерге Титов 31-ші үйге барып жағдайды тағы бір рет көріп қайтыңыздар деп кеңес бердік. Ал олардың одан кейінгі жауабы алдағы бағдарламада. Жалғыз Елордада емес, қалалардың көбінде көз бар. Бейне бақылау камераларын біреулер мақтайды, ал біреулер даттайды. Қалай десек те, заң бұзушылықтардың азайғаны анық. Цифрлық технологиялардың сиқыры деген осы шығар. Алайда адами капиталдың да алар орны айрықша. Баяғыдағыдай емес, қазір тәртіп сақшылардың тәртібі түзелген. Себебі талап күшейді.
полиция қызметкерлерінің төл мерекесі қарсаңында тілшіміз Шымкент қалалық ішкі істер департаментінің ішкі өмірімен танысып қайтты. Сюжет көрейік. Айдар Қошқаров әлемдегі бар полициядың арасындағы ең мықты, болаттай берік, темірдей төзімдісі. 150 келідегі азамат ауыр атлетикадан халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Пауэрлифтинг және жатып сығымдаудан дүние жүзіндегі полицейлер арасында соңғы 5 жылда жеңісті ешкімге бермей келеді. Әлем чемпионы жұмыстан қолы босаса залға кеп зілтемір көтереді. Төгілген тер тегін кетпейтінін түсінеді. Оның рекорды 460 келі. Пауэрлифтинг күштік үш сайыс деген мағына береді. Нағыз батырлардың бәсекесі. Өз салмағынан бірнеше есе ауыр зілтемірді көтеру екінің бірінің қолынан келмейді. Және спорттың бұл түрі жылдам дамуда. Айдар ағамыз полиция сапына 1997 жылы қабылданған. Шені капитан, екі баланың әкесі. Жас кезімізде әскерге дейін көп қарсы болып, әскерден кейін өміріміз өзгеріп, осы қалаға келіп, қалада осы спортпен шұғыла бастадық 2000 жылдан бері. Қарсыластарым көбісі Ресей, АқШ, ұзын Европадан. Олардың бәрі әрі келеді, үлкен болып келеді. Салмақтары 150-ден барып, 200-ге дейін барады. Бойлары да 2 метр, 2-10 сондай. Жалпы Шымкент қалалық полиция департаменті кіл мықтылардан жасақталған. Айдар ағамыздан бөлек Нұржан мен Нұрлан да қатарының алды. Құқық қорғау органдары арасында әрқайсысы өз салмағында чемпион. Әскери өмірді кішкентайымнан армандағам, елімнің алдында, жерімнің алдында қорғайым өзімнің немдеп. Армандап кішкентай кезден солай, өзім солай шешкем. Жігіттің азаматты ол бірінші ретте отбасының алдында үлгілі болу, екінші ретте өз-өзін батыр болса, батыр екенін дәлелдеу. Оны қалай дәлелдейміз? Жұмысымен, өзінің спорттық нәтижесімен. Департамент басшысы биыл балалар үйін қамқорлыққа алу туралы бастама көтеріп, саптағы жігіттер қолдапты. Қазір мұнда 100-ге жуық жеткіншек тәрбиеленуде. Дені тірі жетім, арнайы жасақ жауынгерлері бұғанасы бекімей, жетімдіктің азабын тартқандардың бойындағы ашуды алапат күшке айналдырып, спортқа бейімдеп жүр. Түрлі марафондар ұйымдастыруда, мекеменің қажетіне қарайласады. Осы балалар үйіне бітіріп шыққаннан кейін армияға барамыз. Әрбір ер баланың азаматтық борышы деп ойлаймын, сол жақта көмектесер деген оймен қатысып жүрмін. Біз келіп жатқанымызға міне 2 ай болды. 2 айда көптеген жаттығулар үйренді, жаттығудың пайдасы бар екенін көрді. Бұл жігіттер енді бұл жерде өмір сүріп жатқаннан кейін бұлар өздерін біледі, ата-ана шығу екен, өзін қамқор жасау үшін. Солар өте дайын, көп нәрседен қиналса да, өзін қиналғанын білдірмейді, тырысады алға қарай. Бір мақсат қойсаң, сол мақсатқа жетуге тырысады. Жаугершілік заманда да жесірін жылатпай, жетімін жат елге шығартпаған ел едік. Әкесінен де, шешесінен де буыны бекімей жатып айырылғандарды ел болып аялаған. Бұл жігіттерде жүрегі жоқ, жақыннан мейірімі бар, жат артық дегенді іспен дәлелдеп жүрген бүгінгінің батырлары. Қауіпсіз ортада өмір сүргіңіз келе ме? Онда кез келген келеңсіздікке көз жұмбайлық танытпай, азаматтық қоғамды бірге дамытайық. Тұрмысыңызға селкеу түсірген, кедергі келтірген әлеуметтік мәселелер кездессе, бізге хабарласыңыз. Редакциямыздың нөмірі 8-707-403-2424. Сонымен қатар Инстаграм желісіндегі парақшамызға да хабарлама жолдау мүмкіндігі бар. Бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Бос уақытты жақсылыққа пайдаланбасақ, жамандық біздің уақытымызды пайдаланады. Сіздің назар біздің назарда болсын.